Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде Шарайна жаңалықтар, студияда мен Еркежан Қуатқызы. Бүгін облысымызға жұмыс сапарымен ішкі істер министрі Марат Ахметжанов келді. Министр облыс жұртшылығымен кездесіп, тұрғындардың сұрақтарына жауап берді. Сондай-ақ шара соңында министр бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің сұрақтарына жауап берді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Бүгін Абай атындағы кітапханада Қазақстан Республикасының ішкі істер министрі Ахметжанов Марат Мұратұлының Абай облысының тұрғындарымен есептік кездесуі өтті. Министр халықтың сұранысын қанағаттандыратын, елдің адал табысы мен мүлкі қауіпсіз екендігін сезіндіретін, заңмен жүретін, жарқын болашаққа жол бастайтын адамдарды қорғайтын, оларға қалқан болатын, тәртіп бұзатындар, ел бірлігін ыдыратқысы келетіндер, арандатушыларға шоқпар болатын полиция қызметінің мамандары екендігін атап өтті. Бүгін енді ең басты міндетіміз осы 21-ші ғасырдың заманауи талаптарына сай ашық, кәсіби және құзыретті полиция құру. Енді біраз қомақты жұмыстар жасалып жатыр, жүйелі жұмыстар жасалып жатыр. Егемендік алғаннан кейін біздің құқықтық система ары қарай дамып жатыр. Мынау бүгін криминогендік жағдайға тоқталатын болатын болсақ, биыл осы 11 айдың ішінде 143 мыңға жуық қылмыстық құқық бұзушылық тіркелді. Бірақ та айтып кетейік. Қасақана адам өлтіру фактісі 12% азайып отыр. Қарақшылық 25%, тонау 6%, зорлау 26%, бұзақылық 10%, мал ұрлығы 20%, интернет алаяқтық 3,5% саны төмендеді. Қоғамдық орында, көшелерде, мас күйде жасалып жатқан қылмыстар азайып отыр. Елімізде тіркелген барлық қылмыстардың 96% полиция қызметкерлері тергейді. Әкімшілік құқық бұзушылықтың 97% жолын кеседі. Халыққа мемлекеттік қызметтердің 39 түрін көрсетеді. Жалпы ішкі істер органдарының қызметі көп саланы, көп бағытты қамтиды. Абай облысы бойынша жағдай осыған ұқсас. Өңір бойынша барлық қылмыстардың 3% тиесілі. Жыл басынан бері ол 6% азайған. Оның ішінде денсаулыққа ауыр зиян келтіру 16%, қарақшылық 50%, тонау 19%, алаяқтық 8%, мал ұрлығы 23%, бұзақылық 56% азайған. Облыс аумағында осы жылы 100 мал ұрлау фактісі орын алған. 400-ден астам мал басы ұрланған. Олардың 42% табылып, иелеріне қайтарылды. Министр жалпы ұрланатын малдың 70% иесіз қараусыз қалғандар екендігін атап өтті. Облыста автокөліктердің міне қаңғыбас малмен кетіріп соққысы болған. Ол тек қана жаңағы ұрлыққа себеп болмай, ол жаңағы егесіз жүрген мал жолға шығады. Сонда автокөліктің соқтығысу болады. Нәтижесінде тек қана осы Абай облысында осы 4 адам қайтыс болды. 12 адам аса ауыр жарақат алды. Осы 7-ші қазанда Таскескен Бақты автожолында жүргізуші атпен соқтығысты. Жолаушы сол машинаға келе жатқан жолаушы сол жерде қайтыс болды. Ал жылқының иесі анықталмады. Өйткені ол кезде шықпайды ол егесі менің малымды. Өшетті жоқ, ол кім малы келді білмейміз. Мінекей сіздерге. Бұдан бөлек министр жиын барысында ұрлық, мал ұрлығы, интернет алаяқтық, қарақшылық және тонау, көшелерде қауіпсіздікті қамтамасыз ету, денсаулыққа ауыр зиян келтіру, бұзақылық, нашақорлық фактілері туралы да атап өтті. Акиматы области нужно активизировать работу по развитию систем видеонаблюдения. Облыс әкімдігі бейнебақылау жүйесін дамыту жұмыстарын жандандыру қажет. Екінші қадам полиция жаяу қашықтықта қағидатын жүзеге асыру. Ол үшін бірліктерінің санын көбейту, стационарлық модульдік посттар орнату, заманауи технологияларды енгізу. Қоғамдық орындарда, мектептерде, саябақтарда, алаңдарда полицияның жедел шақыру жүйелері, SOS түймелері орнатылған. Олардан сигнал дереу жедел басқару орталықтары немесе жақын маңдағы кезекші бөлімшеге түседі. Жиын барысында ішкі істер министрі тұрғындардың сауалдарына жауап берді. Адамдардың арасында бір-біріне қарыз алу және соны бермей жүру, алдау, тек қана қолхатпен шектелу мәселесінде бізге келіп, бір медиациялық жұмысқа жүгінеді. Айтсаңыздар, түсіндірсеңіздер, қайтарып берсе деп. Сонда оның күнә екенін айтсаңыздар деп. Біз айтамыз, неге біз қорғау орындарына бармайсыздар десе, бұл мәселеде біздің заң жеңіл дейді. Бұл азаматтар арасындағы мәселе деп қарамайды.
biz aldanıp kaldık, senip kaldık деген сияқты көптеген шағымдар айтады. Осыған байланысты бір заң бір күшейсе, бермейтін қарыз болса, ол алаяқтық. Оны ол қылмыстық кодексте. Енді дұрыс айтасыз, жаңағы Құдайдан қорықпаса, заңнан қорықпаса, тек қана бірақ тәсілі бар ол жерде мәжбүрлеп жауапкершілікке тартып, бүгінгі жаңағы егер ірі көлемде болса, бұл ауыр қылмыс санатына жатады. Енді соны біз ажырата білуіміз керек. Қай жерде қарыз болды, мүмкіншілік болмай қалды, ал қай жерде алаяқтық болды. Бұл тек қана бір-бірін емес, енді жаңа банктердің несиелері бар, үлкен қарызға мойындарында қарызы бар азаматтар өте көп. Бұл сұрақтарды енді қазір кездесу аясында қоғамдық тәртіпті сақтауды қамтамасыз етуде және қылмыстардың алдын алуға қосқан үлесі үшін Қазақстан полициясының 30 жылдық мерейтойлық төсбелгісімен Жиенәлі ауылдық округінің әкімі Сыдыханова Гүлжан, сондай-ақ Курчатов қаласының әкімі Олег Чугунков марапатталды. Үшін жергілікті атқарушы органдар мен полиция қызметкерлерінің бірлескен жұмысыңыз жоғары бағаласын. Рахмет. Осы істі жұмысты ары қарай дамытып, біздің қала әділ ғана емес, қалыпсызда болатын деп сендіремін. Жиын аяқталғаннан кейін министр тұрғындарды жеке қабылдап, бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің сұрақтарына жауап берді. Еркежан Қуатқызы, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы. Бүгін облыс әкімі Нұрлан Нұранхаев тікелей эфирде қала тұрғындарын алаңдатқан сұрақтарға жауап берді. Онлайн қабылдау облыс әкімдігінің ресми Instagram және Facebook парақшаларында өтті. Онлайн тікелей эфир барысында облыс әкіміне қала тұрғындарынан бірнеше маңызды сұрақтар келіп түсті. Қоқысты уақытылы шығарудан бастап, қоғамдық тасымалдау қызметтерінің жұмысы, сол жағалаудағы Молдағалиева, Жамбыл көшелерінің бұзылуы жайлы да сұрақтар қойылды. Көп рахмет. Келесі сұрақ. Қашан Водный кентінде ауыз су болады? Ең басты мәселе сол болып тұр. Неше жыл айтып келеміз, суға бару үшін күн аязда таймасқа жаяу барып аламыз. Адамға деген жанашу керек. Қашан үлкен кісілер бар, халықты ойлау керек. Осы мәселеге жауап берсеңіз. Рахмет. Осындай мәселе көтерілген бірет емес. Басқұрт және Водный кенттерінде сумен қамтамасыз ету мақсатта 22 жылы Леонстрой сервис компаниясымен шарт жасалды. Аяқтау мерзімі 2023 жылы. 2023 жылдың бюджетінде осы құжат қарастырылған. Ішкі су құбырлары желілері салу көзделген. Осы келесі жылы осы мәселе шешілетін болады. Көп рахмет. Келесі сұрақ бұған дейін қойылған сұрақпен ұқсас. Дегенмен әлеуметтік желілерде Жамбыл Молдағалиев көшелер сұнысқа кетеді. Орнына көп қабатты тұрғын үйлер салынады деп оқыдым. Құрылыс компаниялары үйлерді салғанда мектепті қоса салса деген өтінішіміз бар дейді. Рахмет. Жаңағыны мен оны жауап берген. Осы бойынша қазір осы біздің Семей қаласының бас жоспары әзірленеді. Ал осы 22 гектар жерге осы Жамбыл көшесі, Молдағалиев көшесінде егжей тегжейлі жоспарлау жобасы біткеннен кейін жұмыс жасалынады. Ал екі апта бұрын Қазминералс компаниясымен біз меморандумға қол қойдық. Осы сайып отқан ауданда Жамбыл көшесінде, Молдағалиев көшелерінде бізде 1200 орындық мектеп салынатын болады. Одан басқа көп қабатты үйлер салынады. Одан кейін конгресс холымыз бар, басқа да әлеуметтік нысандар салынатын болады. Қала тасымалының жиілігі мен жүйелігіне қатысты тұрғындар тарапынан көптеген сауалдар түсіп жатыр, соларға тоқталсаңыз. Бұл мәселе жайлы мен хабардармын, көріп естіп жатырмын. Бізде автобустар бар, тек мәселе жалақыда болып отыр. Жүргізушілердің мәселесі де бар. 30 автобус алуды жоспарлап отырмыз. Тарифті көтермейміз.
мемлекет тасымалына субсидия беріп жатырмыз. Өткен және осы аптада біз осы мәселені көтеріп айналысудамыз. Тіпті басқа аймақтардан тасымалдаушыларды шақыруға шейін дайынбыз. Бұл мәселені шешеміз деп ойлаймын. Келесі сұрақтар жинағы қоқыс шығаруға қатысты. Мәселе бақылауда. Менің қала тұрғыны екенімді жақсы білесіздер. Бұл мәселе бойынша маған хат жазбасаңыздар да болады. Өйткені оны мен достарымнан, жақындарымнан да естіп жатырмын. Жаңа жылдан бастап біз қаланы 13 секторға бөлетін боламыз. Әр секторда әртүрлі мекемелер жұмыс істейтін болады. Оларға жабдықты жаңарту шарттарын белгіледік. Сондықтан бұл мәселені шешеміз деп ойлаймын. Осыған ұқсас онлайн кездесулер де Абай облысының басшылары жиі өткізуге негізделуде. Келесі апталарда Абай облысының орынбасары Дмитрий Гариковпен өтеді деп көзделген. Айта кетейік, онлайн кездесулер Абай облысының Instagram және Facebook парақшаларында тікелей эфир арқылы жүргізілетін болады. Жаслан Заманбек, ТВ6 телеарнасы. Семей қалалық қоғамдық кеңесінің отырысы өтті. Жиын барысында облыстық мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасының басшысы Азамат Байқазақов қоғам белсенділерінің сауалдарына жауап берді. Семей қалалық қоғамдық кеңесінің отырысында бірнеше өзекті мәселелер көтерілді. Оның бірі қаламыздағы қылмыстық істер және жер телімдерінің біршама ретсіз бөлінуі мен игерілуі жайлы сөз қозғалды. Семей қаласының жергілікті полиция қызметінің бөлімінің подполковнигі Елдос Оразалин қылмыстық істер бойынша есеп берді. Криминогенная обстановка на территории города стабильно характеризуется. Қаладағы криминогендік жағдай 50%-ға төмендеді. Денсаулыққа ауыр зиян келтіру қылмысы 55.8%, тонау 54.8%, бұзақылық 63%, мүлік ұрлау 47%-ға және де басқа да қылмыстардың пайыздық мөлшері айтарлықтай төмендеді. Отбасылық тұрмыстық қатынастарда жасалған қылмыстар 17 фактіден 2 фактіге дейін төмендеген. Мал ұрлығының алдын алу жұмыстары ерекше бақылауға алынған. Жасалған қылмыстарға тұрақты талдау жүргізілуде. То есть 17 до 2 фактов. Облыстық мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасының басшысы Азамат Байқазақов қаламыздағы жер телімдерінің біршама ретсіз бөлінуі мен игерілуі жайлы сұрақтарға жауап берді. Потом архитектор когда выдаёт архитектурно-планировочное задание. Шешімді мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы емес, қала әкімі сәулет бөлімі қабылдайды. Олар жер бөледі, бас жоспардың аумағынан тұрғызғалы жатқан нысанға сәйкестігін анықтайды. Сәулетші сәулет жоспарлау тапсырмасын берген кезде инженерлік желілер келісілуі керек, нақты талаптар болу керек. Яғни мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы салсын немесе салынбасын деген шешім қабылдамайды. Біз нысанның құрылысы жүріп жатқанда ғана жер телімінің бар жоғын нысаналы мақсатын тексереміз. Құжаттарының барлығы реттесе, құрылыс туралы хабарлама алады. Біз өз құзыретіміз шегінде орналастыруға қатысты ешқандай шара қолдана алмаймыз. Біздің міндетіміз құрылыс сапасын бақылау. Значит, земельный участок целевое назначение. Жиын барысында көтерілген мәселелер бойынша қайта кездесіп, ой алмасу шешімі қабылданды. 15 желтоқсан күні өтетін қалалық тыңдауларда осы сұрақтардың жауаптары толығырақ тарқатылатын болады. Жаслан Заманбек, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы. Әлеуметтік желілерде Семей қаласы әкімдігінің атына қоқыстың уақытылы шығарылмағандығы туралы көптеген шағымдар келіп түсуде. Осыған байланысты қала әкімінің осы салаға жетекшілік ететін орынбасары Семей тазалық кәсіпорнының басшылығына ескерту жасады. Сонымен қатар тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің басшысы Дархан Сейтханов қатты тұрмыстық қалдықтарды шығарумен айналысатын ұйымдардың басшысымен кездесу өткізді. Қала әкімдігі қаланың санитарлық тазалығын қатаң бақылауда ұстайды. Облыс орталығы болғандықтан қатты тұрмыстық қалдықтардың уақытылы шығарылуы қажет. Жұмыстың сапасын арттырыңыздар, деді тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің басшысы Дархан Сейтханов. Естеріңізге сала кетейік, қала әкімі Нұрбол Нұрсағатовтың тапсырмасы бойынша ғарыш сапары мониторингі жүргізілді. Рұқсат етілмеген жердегі қоқыс үйінділерінің 66-сы жойылды. Олардың барлығы қала шетіндегі қоқыс үйінділері. Бірыңғай
бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры зейнеткерлік жасқа толған және бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында зейнетақы жинақтары бар. Бірақ зейнетақы төлемдерін алу үшін қорға жүгінбеген қазақстандықтарды мақсатты түрде хабардар етті. Толығырақ келесі бейнематериалда. Белгілі болғандай, Қазақстан бойынша 19 мың азамат зейнетақы төлемдеріне жүгінбеген. Осыған байланысты телефон нөмірі бойынша SMS арқылы хабарлау жұмыстары жүргізілді. Жиі алаяқтық пен кибершабуылдың салдарынан тұрғындар ескертуге жауап бермеуі мүмкін. Осы жағдайға байланысты қызмет көрсету бөлімінің маманы Маржан Чөгелева түсіндірме жұмыстарын айтып берді. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры зейнеткерлік жасқа толған және зейнетақы қорында жинақтары бар, бірақ зейнетақы төлемдерін алу үшін қорға жүгінбеген азаматтарға хабарламалар жіберілген болатын. Жоғарыда айтылғандай, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры жыл сайын азаматтарға арналған үкімет, яғни мемлекеттік корпорациясымен бірлесіп, зейнеткерлік жасқа толған және қорда зейнетақы жинақтары бар бюджет қаражаты есебінен төленетін төлем үшін бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына жүгінбеген адамдарды анықтап, тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жоғарыда аталған санаттарға мемлекеттік корпорация SMS хабарламалар жіберілді. Онда зейнетақы жинақтары есебінен төлемдер алуға келісім беруді ұсынады. Естеріңізге сала кетсек, осы уақытқа дейін жүргізілген жұмыс нәтижесінде 8 мыңға жуық адам бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан төлемдерін ала бастады. Бірыңғай жинақтау қоры зейнеткерлік жасқа жетуге байланысты зейнетақы төлемдерін тағайындау үшін тұрғылықты жеріңіз бойынша мемлекеттік корпорацияның бөлімшелеріне уақытылы хабарласуды ұсынатынын естеріңізге салады. Сондай-ақ, бірыңғай жинақтау зейнетақы қорынан зейнетақылы төлемдерді өтініш берген күннен бастап тағайындалатынын және жинақталған зейнетақы қаражатты таусылғанға дейін жүргізілетінін ескеру қажет. Толық ақпаратты 1418 тегін нөміріне немесе бірыңғай жинақтау қорының бөлімшелерінен алуға болады. Жасұлан Заманбек, Дәулет Айтқазинов, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы. Абай гарнизонында кезекті сарбаздар отан алдындағы борышын адал өтеуге ант берді. Жас толым сарбаздары әскери бөлімдерге бір ай бұрын келген. Олар бұл уақыт ішінде әскери тәртіпті бойларына сіңірген. Бүтірде ант етемін. Мен өз отанымның тәуелсіздігіне президентіне хақ деген қалғанша адал болуға өзімнің міндеттерім мен әскери жалдықтарды. Оның заңды түрде сайланған президентіне ақты демобразовитті изучать военное дело, беречь военное. Абай гарнизонында кезекті сарбаздар отан алдындағы борышын адал өтеуге ант берді. Олар әскери бөлімге бір ай бұрын келген. Әскери ант қабылдау рәсімінде алаңда талай күн бойы машықтанған жаттығуларын паш етті. Биылғы ант қабылдау шарасы әдеттегіден ерекше өтті. Биыл әскери қызметкерлер сарбаздардың ата-аналарына зор көңіл бөлді. Дүниеге келдім. Отан алдындағы борышымды өтеу үшін Семей қаласындағы 28-738 әскери бөлімінің артиллерия бригадасына шақырылдым. Отан алдындағы борышымды өтеу барысында аз уақыт ішінде мен атыстық, саптық және жауынгерлік дайындықтарым егердім. Және де мен осы атымнан әр қазақ жігітін отан алдындағы конституциялық парызын атқаруға шақырамын. Мен Жаркенттен немерем, бірінші алғашқы немерем Қашаған Алматыға келіп тұрмын. Соның ант қабылдауына нау екінші немерем бірге өзіммен еріп келіп тұр екеміз, бірге келіп тұрмыз. Я баламыздың мына қабылдаған анты бүгінгі құтты болсын. Сарбаздарға жақсы тілек тілеймін. Осы бір жылдық нелерін сұлжыларын жақсы атқарып, отан қорғап, отан қорғауларын жақсы қорғап, аман есен еліне қайтуға тілектеспін. Мынандай суыққа қарамай балаларымыз антты жақсы қабылдады. Біз де осы суыққа қарамай төзіп келіп тұрмыз баламызға. Менің атым Сәбит Изат. Мектептен сұранып, ағам үшін осы ант қабылдауына келдім. Мен де осы ағам сияқты өсіп, армияда служить еткім келеді. Алыс аймақтардан алып ұшып жеткен жақындарды бөлім ішіне кіргізіп, сарбаздың күнделікті орындайтын кестесімен мұқият таныстырды. Сарбаздардың ата-аналары мен жақын туысқандарына асхананы көрсетіп, олардың ауқаттанатын нәрлі тамақтан да дәм татқызды. Айта кетейік, Абай гарнизонында 240-тан астам сарбаз әскери ант қабылдады. Еркежан Қуатқызы, Арлан Исаков, Абай өңірлік гарнизонының баспасөз қызметі қолдауымен ТВ6 телеарнасы.
Бүгүнкү жаңылыктар Легосу менен тамам, келесе кездешкенче аман сау болуңуздар.